Нұр-Султанда өтіп жатқан дзюдодан Азия чемпионатында Қазақстан құрамасы командалық жарыстан 3-ші орынға табан тіреді. Бәсекеде құрамамыз алдымен Жапонияға жол берсе, 3-ші орын үшін өткен кездесуде өзбекстандық спортшылардан басым түсті. Қорытынды есеп 3-3. Шешуші айқаста 78 келідегі Камила Берлі қаштың қарсыласы жарақатына байланысты татамиге шыққан жоқ. Нәтижесінде Қазақстан командасы жеңіске жетті. Жекелей сында алтын медальді Данияр Шамшаев ұтып алса, Ислам Бозбаев пен Абу Жаканова, күміс, Махжан Шамшадин, Усман Красбай, Фаруна Шангедина, Дидар Хамза, Жанин Урлхан Шархан, қола жүлдегер атанды.